Мұнда көбіне ұялы байланыс құралдарындағы түрлі қосымшалар мен әлеуметтік желіні тиімді пайдалану сөз болды. Қазіргі таңда еңбектеген сәбиден еңкейген қарияға дейін смартфонды қалай қолдану керек екендігін біледі. Осыған орай ұйымдастырушылар әртүрлі жастағы қолданушыларға денсаулық, білім саласы, шығармашылық және әлеуетін арттыратын ең тиімді мобильді қосымшаларды ұсынды. Міне екінші жыл қатарынан осы шеберлік сағатын өткізіп келе жатырмыз. Бұл медиа бізде жалғыз ғана сабақ емес. Бұдан бөлек бизнеске арналған мобильді қосымшалар деген бар. Сосын аталар мен апаларға арналған мобильді қосымшалар деген бар. Ең танымалы да осы. Мысалы, онда біз егде жастағы кісілерге ұялы байланыс құралын қалай пайдалану керек екендігін үйретеміз. Суретке түсіруді, мессенджерді қолдануда тағы сондайлар сияқты. Қатысушылардың дені бұқаралық ақпараттар құралдарының өкілдері болғандықтан өздеріне таңсық емес дүниенің егжей-тегжейімен танысты. Олар осындай шеберліктерін шыңдайтын сабақтар жиі өткізіліп тұруын қалайтындықтарын жеткізді. Бұдан алған әсеріміз өте зор. Яғни бұндай шеберлік сағаты әсіресе бақ өкілдері үшін өте керек ақ, себебі біз ақпараттың дамыған заманында ақпаратты тез әрі ыңғайлы жеткізу үшін халыққа жалпы осындай мобильдік интернет желісінің жақсы тұстары, қолайлы тиімді тұстары білу бізге керек. Бұрын соңды білмеген таңсық дүниелермен жақсы таныстық. Шара соңында шеберлік сағатына қатысушылар естелік суреттерге түсті. Ал ұйымдастырушы тарап республикамыздың бірнеше облысында өткен шеберлік сағатының нәтижелі екенін айтып, әрі қарай жалғасын табатынын жеткізді. Нұрболат Жолдасбек, Саламат Сембек, Jet Jet News.